Түркістандағы жаңа шағын аудандардан тұрмысы төмен отбасыларға 2017 жылы қазанда 480 пәтер берілген болатын. Олардың 50-ге жуығының байланысу мүмкіндігі болмағандықтан пәтер берілмеген еді. Енді міне арада 3 жыл өткенде ол пәтерлердің иелері бұрынғы кезінде ала алмаған үйлерін даулап, үлкенді-кішілі емен есіктерді тоздырып жүр. Отырар шағын аудандағы 6-шы үйдің 9-шы пәтерінің иесі Халима Қайымова 6 баласымен 3 жылдан бері пәтер жалдап жүр екен. Осы үйге келіп мен есігін қағып жүргеніме мен 2 жылдан өтіп кетті, почти 3 жыл десе де болады. 2017-де үй берілген екен. Мен телефон номерім ауысып кеткен, мен іздемей, прописный жерінен іздемей, заңсыз сатылып кеткен. Оны заңсыз сатылған туралы мен білмеймін. Жылма 2018 жылы осы ЖКХ мекемесінен Жәнібек деген жігіт звондап шақырып, апай сізге үй берілді, үйіңіз берілді деп звондап шақырды. Келсек, мен осындай 6-шы дом, Отырар мөлтек ауданынан 6-шы дом, 9-шы пәтер сізге берілді деген. Мен сенген жоқ, мен онда квартира берілсе, мен неғып жалдамалы пәтерде тұрып атырым дедім. Ертен келіңіз, бірге барып көреміз деді. Келсек, шынымен үйде адам тұрған екен. Есікті қақтық. Ашпады, одан кейін мен YouTube-қа бердім, жемқорлық қарсыға бердім, Астана телеарнасына қанша мәрет бердім, сот орындаушыларымен қанша мәрет келіп атыр, мен сатып алғанмын, үйді босатып бермеймін дейді. Қалалық сотта 3 рет сот болды, сот шешім барлығы мен пайдама шешілді, областной сотта 2 рет сот болды, оның барлығы мен пайдама шешілді. Енді білмеймін, бұл кісі не себептен үйді босатпай атқанына. Мен 6 баланың анасым, жалғыз басты анамын. Қазіргі таңда жалдамалы пәтерде тұрып атырмын. Балдарым бәрі кішкентай. Сол себептен үкіметтен жоғарыда отырған ағайларымыздан сұрайтыным. Мен үйім өчертіне кезекке тұрып, үкімет мен бала шағыма берген үйді өзіме қайтарып алып берсе екен деймін. Бұл кісі кімге ақшаны берді, кімнен сатып алды, ол маған қызық емес екен. Мен заң бәрімізге ортақ, заң жүзінде маған үйді алып берсе екен деймін. Бүгін Түркістанның өрт сөндіру басқармасы жедел жәрдем учаскелік инспектор сот орындаушысы Отырар ауданындағы 6-шы үйдің алдына жиналды. Көршілеріңіз айтып отыр ғой, сіздердің жандарыңыз бәрі үйде дейді ғой сіздер. Көршілеріңіз айтып отыр. Видеозвонок қосыңыз? Видеозвонок қосыңыз? Видеозвонок қосыңыз? Видеозвонокпен звондаңызшы, қосып, Шымкентте жүргеніңіз көрексіз. Апай, WhatsApp-пен қоссаңызшы, видеозвонок. Видеозвонокпен звондаңызшы. Біз звондаймыз қазір, көтерсеңізші телефоныңызды. Мұнда үйді заңсыз алған 6-шы үйдегі Ғазиза Ибраева, Мүнира Назарова, 10-шы үйдегі Пернекүл Әбішеваға шығарылған сот шешімімен таныстырып, орындауға келген болатын. Алайда пәтер иелерінің бірі де үйінде болмады. Заңсыз әрекет бойынша бізде 37 факт анықталған болатын. Сол 37 фактінің 22-сі сотқа біз талап арыз түсірдік, қалғандары өз еріктерімен босат берген болатын. Және де осы сот процесі барысында 9 азамат өздерінің кінәсін мойындап, сол сотта істі тоқтатып, баспана қайтарып беретін жөнінде өтінішін түсірген болатын. Қазір осы Назарова мен Ибраеваның және де Әбішева Пернекүл деген азаматшаларға осы сот шешім орындау бойынша іс-әрекет ұйымдастырылып жатыр. Бұл жерде жалпы бұл азаматтар кезінде енді көптеген сұрақтар туындауда, осы 3 жылға дейін қайықта қарап отыр басқа да. Бұл жерде біз 3 жыл емес, сол жылы ғана біз анықтап, сол жылы іс қозғаған болатынбыз. Жаңа айттым ғой, істің бәрі жабылып, ішкі істер тарапынан тергеу амалдары тоқтатылып отыр ғой. Қазір енді мына жылу беру науқанына байланысты бұл іс ары қарай тағы тоқтап қала ма, үйден шығару мәселесі? Жоқ, негізі заңға сәйкес біз егер де осы жаңа заңсыз пәтер алушылармен біз келісімшарт түзген болатын болсақ, егер осы жылыту маусымына қарай тоқтатуға болады. Бұл жерде біздің тарапымыз ешқандай заңда келісімшарттар жоқ, сондықтан бұл ешқандай жылу маусымына қарамастан сот шешімі орындалуға тиіс.
Қалалық тұрғын үй инспекциясының тексеру нәтижесінде пәтерді заңсыз алған 42 отбасы үйден шығарылды. Олардың үшеуі әлі күнге дейін пәтерлерін босатпай отыр. Бүгінгі таңда Түркістанда пәтер кезегінде 11 мың адам тұр. Оның 5400-і әлеуметтік әлсіз топтарға жатады. Олардың ішінде 2800-і көпбалалы отбасылары, 3200-і мемлекеттік қызметкерлер. Түркістандықтардың қатары күн санап ұлғая түсуіне орай, пәтер алу жайы күн өткен сайын қиындықпен жүзеге асуда. Бұлардың кезегі қашан келері бір Аллаға аян. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Туран-Түркістан.